Өмір табиғаттың адам баласына берген ең үлкен сыйы. Ғалымдар ұзақ жасауды сырын зерттей келе, адамның 200-300 жыл өмір сүре алатындығын айтуда. Алайда өмірде болып жататын қиындықтар біздің ағзамызды шаршатып, жасушалардың өлуіне әкеп соғады. Оның ішінде экологияның тигізетін орасан әсерлері бар. Қандай тағамдар өмірді ұзартатынын білгіңіз келсе, видеоны соңына дейін көріп, тіркелмеген болсаңыз, арнаға тіркелуді ұмытпаңыз. Қоректенетін тағам деннің шымыр болуы мен тән сұлулығының жақсы сақталуына әсер етеді. Жаңғақ жегенді ұнататын әйелдің бетіне алғашқы әжім 30 жастан кейін түседі. 50-ден асқандарға сүйектері тың болу үшін кальций мен магний аса қажет. Ол жүрек тамырларының жұмысына оң әсер етеді. Жаңа піскен қызанақ ер адамдарға да, әйел адамдарға да жас көріну мүмкіндігін береді. Жаңа піскен қызанақ ер адамдарға 1,9 жыл, әйел адамдарға 0,8 жылға жас көріну мүмкіндігін береді. Өсімдік, зәйтүн, зығыр майлары тамырлардың икемді жұмыс істеуін қолдап қана қоймай, бауырдың өтті дұрыс өңдеуіне және ағзадан зат алмасу өнімдерін бөлуге көмек береді. Күн сайын мүмкіндігінше көбірек түрлі жеміс жеңіздер. Жемістер ағзаға дәрумендер беріп, қуатыңызды арттырады. Күн сайын 5 түрлі жеміс жеңіздер. Жемістер ағзаға дәрумендер беріп, энергетиканы арттырады. Пісірілген, бұқтырылған немесе буға пісірілген балық, мүмкіндігінше экологиялық таза теңіз балығын аптасына 2-3 рет жеуге тырысыңыз. Экологиялық таза теңіз балығын аптасына 2-3 рет жеу адам өмірін 3 жылға ұзартады. Құрамында кальцийі басым болатын тамақтар сүйегіңізді бекітеді. Кальций және құрамында ол басым болатын тамақтар ірімшік, йогурт, сыр, сүт шамамен 1 жыл қосады. Қимылдаңыз. Күніне кем дегенде 8 минут спортпен айланысудың өзі өмірді ұзартады. Салқын бөлмеде ұйықтаңыз. 17-18 градус бөлмеде ұйықтаған адамның өмір бойы жап-жас болып өтетіні алдақашан дәлелденген. Зиянды әдеттерден, темекі шегуден, спиртті ішімдіктер ішуден, тым қатты тойып тамақ ішуден өзіңізді тыйыңыз. Күн сайын 30 минут таза ауада серуендеу адамның денсаулығын жақсартуға сеп болады. Ауыз қуысын тәртіпте ұстап, әр жарты жыл сайын тіс дәрігеріне бару денсаулық кепілі. Ауыз қуысын тәртіпте ұстап, әр жарты жыл сайын тіс дәрігеріне бару сіздің өміріңізге тағы да 6,4 жыл қосады. Дұрыс ұйқы салауатты өмірдің бір салты. Салауатты түс әйелдердің өміріне 7 сағат, ал ерлердің өміріне 8 сағат қосып, сіздердің өмірлеріңіз тағы да 3-12 жылға ұзарады. Қандай жағдай болса да түңілмеңіз. Оптимистер пессимистерге қарағанда айтарлықтай ұзақ өмір сүреді. Бұл ғылыми тұрғыда расталған. Қиын сәттерде өз өміріңіздің қуанышты сәттерін, бақытты кездерін есіңізге түсіріңіз, шүкірлік етіңіз. Бұл өмір сүруге деген құштарлығыңызды арттырады.